Мынау су құйып қоятын құдық. Міне. Ішінде суы бар. Қанша бар екенін білмеймін енді. Мынау үй, міне, терезесін салды. Міне, салды терезесін. Біреулер айна дейді, білмеймін әйтеуір кімдер айна деп жатқан. Біреулер терезе дейді, мынау міне. Терезе. Көрдің ба? Мынандай терезе, міне. Жақсы салыпты балдар, не болса да. Цветі мынандай темный пластик. Мынау нелерін құйған мына жаққа. Ішіне кіреміз. Міне, сылақ сылаған ішіне. Подоконнигін қойыпты, міне, сылақпен сылаған. Шкатулка жасап, стяжка жасаған полына. Міне, мына бөлмеге де. Міне, ана балкілер мына жақта, мынау мынандай. Сылақ сылаған, қараңғы болып тұр деймін, сіздерге көрсетейін десем. Кеттік. Мынау холл үлкен. Мынау зал. Міне, залдың іші. Екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Былай 8 метр ені. Былай ұзындығы 15 ба, 16 метр былай. Мынау зал. Зал. Былай 10 ұзындығы. Ені былайынан 6 метр. Мынау қол мына жақта, міне. Мына жақта кухня, міне. Мынау кухня. Бұл жаққа да сылақ сыланды, стяжка салынды, мынандай. Мынау гостиный. Мынаның іші 5-ке 6, мынаның іші гостиный. Қазақтың үйіне не келеді ғой, жаңағы қонақтар келеді дей ма, сондай сияқты ғой. Мына жақта, міне. Мынау туалет, ванна деймін ба? Мына бөлме туалет, ванна, міне. Мына араға жұмысшылардың жататын орны. Болды, барлық бөлмелерді таныстырып шаршадым тіпті. Подписаться басып, қоңыраушаны басып қойыңдар. Міне. Кеттік, ал шығамыз. Төменге подписаться басып, қоңыраушаны басып қойыңдар.